Келер жылы Астанада жасанды интеллект ұлттық орталығы іске қосылады. Бұл орталық оқушылар, студенттер, ғалымдар мен кәсіпкерлер үшін әрдайым ашық болады. Цифрлық активтер мен майнингті заңмен реттеп, криптобиржаларда одан әрі дамыту ісін жалғастырған жөн. Елімізде экономикаға қажетті электр қуатын өз керегіне шамадан пайдаланатын, сөйтіп ара салықта аз төлейтін кәсіпкерлер бар. Міне осындайларды жөнге салу керек деді президент. Электронды үкімет платформасы жасанды интеллект технологиясының барынша енгізіледі. Қазақстан жасанды интеллектіні кеңінен қолданатын және цифрлық технологияларды дамытып жатқан елге айналуға тиіс. Бұл үкіметтің басты міндетінің бірі деді президент.